Елбасы биылғы жолдауында 10 межені міндеттеген еді. Әсіресе адами капиталға аса мән берілген. Маңызды мәселеге облыстық денсаулық сақтау басқармасы да айрықша атсалысып жатыр. Күнігеше сала мамандары жолдауда айтылғанды өмірде өрнектеу үшін ой бөлісті. Атқарылған істің ауқымдылығын айтты. Мәселен, өңірдің бас дәрігері облыста білікті мамандардың жетіспеушілігі біртіндеп жойылып келеді деді. Мәселен, былтырға жылы өңірімізге 118 жас маман шақыртылған. Олардың 64-іне 800 мың теңге көлемінде әлеуметтік көмек көрсетіліпті. Сондай-ақ жолдауда айтылған өзекті мәселе медициналық ұйымдарды қажетті құрылымдармен қамту. Бұл бағыттағы жұмыстар да біршама алға жылжыған. Айта кетсек, 23 жедел жәрдем автокөлігі алыныпты. Жетіспейтін техникаларға қол жеткізілген. Жиын соңында міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесін жандандыру бағытында да біршама шаруалар жасалғандығын жеткізді. 184 объектіде бейнероликтер жасалып, осы міндетті сақтандыру медициналық тақырыбы бойынша көрсетілген болатын. Одан басқа 622 мыңнан астам буклет және де басқа информациялық материалдар таратылған болатын. Ал өз саламызға келетін болсақ, 2133 дәрігер осы бағытта біліктілігін артты. Одан басқа 7000-нан астам орта буын медбикелері осы тақырып бойынша оқудан өтіп, емдеу сауықтыру мекемелерінде арнайы кабинеттер ашылып, келген азаматтарға осы сұрақтар бойынша керекті информация берілді.